Түлкібаста шаусында оқитын мектеп жоқ. Тіпті бастауыш білім ұяларының дені жаңаланған. Жалпы ауданда 60 мектеп болса, ол жерлерде 23540 оқушы білім алып жатыр. Енді Тұрар Рысқұлов ауылындағы оқушылар үшін 300 орынға лайықталған жаңа білім ұясы да салынып жатыр екен. Құрылыс қара күзде толық бітіп, ел игілігіне беріледі деп жоспарлануда. Бұл халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында жүзеге асырып отырған жоба екен. Тұрар Рысқұлов ауылының балалары күні бүгінге дейін жалдамалы ғимаратта білім алып келеді. Осыны ескерген билік халық үніне құлақ асып, ауылдың ең биік жерінен жер бөліп, білім ошағының құрылысын бастапты. Заман талабына сай бой түзген зәулім ғимараттың қазір ішкі сыртқы әрлеу жұмыстары ғана жүргізіліп жатыр екен. Білім ұясы жеке қазандықпен жылтылады. Құрылыс 100% отандық өніммен салынған. 90 құрылысшының 70% жергілікті жерден тартылған. Өндірістік кооператив Агроспес Монтаж мекемесі тендерден ұтып алынған 300 орындық мектеп орын. Мынау бастауыш корпусы бар. Мынау тұрған столовый, ар жағында үлкен спорт залы бар. Спорт залы 30-18 заман талабына сәйкес. Мынау 3 этажды здание. Бұл оқу корпусы үлкен класстарға. Енді бұл жерде основной біз сапасына қарап отырмыз. Жергілікті халық жұмыс істейді, балдар істейді. Қазіргі ішке әрлеу жұмыстары жүріп отыр, сыртқы жұмыстар да жүріп отыр. Октябрьдің аяғы, ноябрьдің орталарына құда қаласа өткіземіз объектіні. Ғимараттың оң қапталы бастауыш сынып оқушыларына ыңғайластырылған. Қарсы беттегі үш қабатты бөлімінде жоғарғы сынып балалары білім алады. Мектептің ішінде заман талабына сай компьютерлер мен интернет тақталар, бір сөзбен айтқанда бала тәрбиесіне қажетті IT құрылғылардың барлығы орнатылады. Жалпы мектеп құрылысы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында жүзеге асыпты. Үйме аудан орталығында ортасынан республикаға арналған жол жүреді. Сол жолдан жоғарғы жағында бірде бір мектеп болмаған. Жылда сол балдар аязда, қыста, жаңбырда асыға түсіп, барып келіп жүретін. Сәл қиыншылық туып жатыр. Ол ата-аналардан да, әкімшіліктен де сондай түсінбеушілік болды. Кейін осының бәрін ретке келтіру мақсатында бір мектеп аштық. Малекет мектебін колледж саласының бір ғимаратын жалға алып, 300 балаға мектеп ашып берді. Сөйтіп 4-5 жыл болды, сол мектепте бала тәрбиелеп отырмын. Бірақ арендан болғаннан кейін ол аренда өзінің тұрақты мектеп болу үшін былтырғы жылы үкіметіміз осындай шешімге келіп қаржы бөліп республикалық қаржыны бөліп осы міне осы жерге мынау үлкен мектеп соғып жатыр 300 орындық мектеп соғып жатыр. Жалпы ауданда 60 білім ұясы бар. Онда 23540 бала білім алады. Оның 47-сі типтік, 10-шы ыңғайластырылған. Енді жайлы мектеп жобасы бойынша да ауданда 3 білім ұясын салу бойынша құжаттар рәсімделіп жатыр екен. Осындай жүйелі жұмыстың арқасында ауданда 3 ауысым мәселесі толық шешілген дейді білім бөліміндегілер. Жалпы біздің Түлкібас ауданында қазіргі таңда осы жыл бізде 6 мектептің құрылысы жүрді. Қазіргі таңда оның 2-і пайдалануға берілді. Атап айтқанда Абайлы ауылындағы 100 орындық бастауыш мектептің ғимараты. Бүгін өздеріңіз болдыңыздар, онда түсірілімде оң жұмыс жасадыңыздар. Және Амангелді ауылындағы қосымша спорт залы құрылысы. Және қазіргі таңда Майлыкент жалпы орта мектебінің 300 орындық оқу ғимаратының құрылысы жүріп жатыр. Себебі бұл мектебіміз біздің колледждің ескі ғимаратын арендаға, яғни жалға алып жұмыс жасап отыр. Және сонымен қатар 150 орындық Тұрсынбеков негізгі мектебінің оқушылары үшін 150 орындық оқу ғимаратының құрылысы жүріп жатыр. Бұл екі оқу ғимаратының құрылысы осы жылдың қараша желтоқсан айларында пайдалануға беріледі деп жоспарлап отырмыз. Теміржол бойында орналасқан Абайлы ауылының балалары үшін биылғы оқу жылы қуанышпен басталды. Өткен ауылда 100 балаға шақталған заманауи мектеп пайдалануға берілді. Ұлы Отан соғысының ардагері, ұлағатты ұстаз, ауданның құрметті азаматы Нұрлыбай Қасымбеков атындағы шағын жинақты бастауыш мектебі бітіп, ел игілігіне берілген болатын. Айта кетейік, қарияның ұрпақтары жаңа білім ұясының компьютер сыныбын толық жабдықтап, мектептің кіреберісін абаттандыруға және мектеп ауласына спорт алаңшасының бой көтеруіне демеушілік жасап отыр екен. Бұған дейін біз теміржолдың бойындағы 3 бөлмелі өте тар мектепті оқыдық. Сол оқушылардың сыймауына байланысты, ата-аналардың талабына байланысты, міне бізге бүгінгі күнде осы жаңа мектепті бізге пайдалануға берілді 1-ші қыркүйектен бастап. Бұл мектеп заманауи үлгіге сай салынған, өте кең бөлмелердің бәрі әр сынып жеке-жеке отырады. Бір ауысымда ғана оқимыз.
Biz buğan deyin 2 ausımda oqıqanmız, öte tar bolatın. Her bölmede interaktiv tahtalar koyulgan, televizorlar koyulgan, sonun gün jağı magnetli tahtalar koyulgan barlıq bölmelerde oqışının 100% jaqsı bilim alanına mümkündigi bar. Jalpı Tülkübas ауданы халқаралык күрөй жолдун боюна орналасқан. Сондуктан жол боюндагы билим уялардын алдына өткөлдөр орнотуу боюнча бир катар жумуштар аткарылып жатыр экен. Өткөнү бала каупсуздугу биринчи кезекте дейди бөлүмдөгүлөр. Канат Жүнсүбеков, Сакен Сапарбеков, Лола Розметова, жаңылыктар.